Мектеп бітірген кезім. Жоғарғы оқу орнына қабылдау емтиханы тамыз айында басталады. Әкеме емтихан басталғанша қой бағып ақша табайын деп едім. Сынаққа дайын болсаң, жолыңа ақша тап деп рұқсат бергенде қуанып кеттім. Ол кісі Кеңшардың кадрлар бөлімін басқаратын еді. Сонымен жолдасым Айдарбек екеуміз Кеңшардың қойын бағуға кірістік. Мініске берген атқа көңілім толды. Бұл кезде аттың күні емес, машинаның бәсі жүріп тұрған кез. Астымдағы ат талай жарыстарға қатысып, жүлделі орын алып жүрген сәйгүлік болса да, ол тек қойшының аты болды. Аты Жұлдыз еді. Қолға үйренген көнбіс мал. Күн жылына бізді жайлауға көшірді. Жайлау ауылдан 7 шақырым жерде. Маусым айы. Алдымызда 700 бас қой бар. Айдарбек екеуміз таң сәріден қойды айдап, жайлауға түс ауа жетіп, оларды отқа жайып жібердік те, түнде жататын қосты құрып, қойларды кешке қамайтын шарбақ істедік. Екеуміз қойды кезекпен бағуға келістік. Ол 2 тәулік, мен 2 тәулік бағамын. Жеребе тартып едік, бірінші қой бағу кезегі маған тиді. Мен қоста жалғыз қалдым. Мосыға шәугімді іліп, астына ағаштың қошырпыларын тұтатып едім, шәугім лезде қайнады. Далада жеген тамақ қандай жұғымды. Тамақтанып болған соң, қойды кешке дейін жайып, шарбаққа қамадым. Ертеңіне күн шықпай тамақты ысытып жүрек жалғап, қойларды таңғы салқынмен жайылымға шығардым. Өзім атымды тұсап, ағаштың көлеңкесіне барып жатқанмын. Көзім ілігіп кетіпті. Шырт ұйқыда жатқан мені күшіктің қыңсылаған даусы оятып жіберді. Қарасам күн тас төбеде, жайылған қойлар да, тұсаған атым да көрінбейді. Жүрегім зырқ ете түсті. Қыңсылаған дыбыс шыққан жаққа қарасам, тайыншадай арлан ит жатыр. Оның ар жағында 3-4 күшікті ойнатып тағы бір ит жүр. Осы кезде қасқырдың апанына көзім түскенде зәрем кетті. Аяғым жерге қадалып қалған сияқты, не әрі, не бері қозғалар емес. Айғайлайын десем даусым шықпайды. Сонымен ит дегенім қасқыр болып шықты. Өмірімде бірінші рет қасқырмен бетпе-бет келдім. Оның көздері от болып жанған, қып-қызыл. Сол кезде өмірімнің жеткен жері осы болар деп, ата-анамды, бауырларымды ойлап кеттім. Ал қасқыр моп-момақан қозғалыссыз жатыр. Ал мен болсам, не де болса олармен айқасып өлейін деп, оған айбат шеге қадала қараған едім. Ол маған неге тесіле қарайсың дегендей, теріс бұрылып алып бөлтіріктеріне қарап жатты. Қасқырым мүлде қозғалар емес. Қайтамаған жүгірген бөрілерінің желкесінен ұстап, кері лақтырып жібереді. Сөйтсем ол бөлтіріктерді маған жолатпай жанымда күзетші болып жатыр екен. Оның маған жасаған қамқорлығын көріп, есімді жиып, қорқа-қорқа қосқа жеттім. Қасқырға қарасам, ол менің қорыққанымды қызықтағандай қарап жатыр екен. Ал қойларым қасқырдан үркіп, қос маңында үйіріліп тұр. Жұлдызымның жүгені бұтаққа ілігіп, ол да тырп етпей тұр екен. Қостың ішіне кіріп, енді не істейін деп ойладым. Досымның келуіне әлі бір күн бар. Бірақ қасқырдан өшпенділік көрмеген соң сабырға келдім. Қасқырлар күшіктеген кезде жанындағыларға тиіспейді дегенде естуім бар еді. Кешке дейін қойларды қасқырдың апанынан аулақ бағайын десем, қасқырдың апанымен қоңсы қоныппыз. Дегенмен нартәуекел деп қойды өргізіп алып кеттім. Қасқырлар көзге көрінбеді. Тегі күн ыстық болған соң, апандарында жатқан шығар деп шүкіршілік еттім. Күн еңкейген кезде қойды шарбаққа қамап, ас су қамына кірістім. Көзіммен анда-санда қасқырлардың апанын бақылап қоям, бөлтіріктерді ойнатып жүр екен. Сол түні елегізіп ұйықтай алмадым. Таң ата қойларды жайылымға алып шықсам, қасқырлар көрінбейді. Қойлар да үйренді ме, тіпті апанының жанына жайылды. Қасқырлар көрінбейді. Апанында жатқан болар дедім. Түс кезінде қойларды шарбаққа қамап, тамақтанып алып, қостың жанында ұйықтап кетіппін. Бір кезде қойдың маңыраған даусынан оянып кетсем, қойлар шарбақтан шығып кетіпті. Жан-жағымды шолсам, малдарды апанның жанында иіріп ұстап, қасқырлар тұр. Жалма-жан қойларға жүгіріп келдім. Қойларым түгел сияқты, ал қасқырлар менің келгенімді көріп, апанына қайта кіріп кетті. Осылай қасқырлармен татулығым басталды. Тіпті қасқырдың еркегін арлан деп, ұрғашысын қабылан деп атай бастадым. Мен күндіз қой бағамын. Олар кешке апанынан шығып тірліктерін бастайтын. Досымның әкесі Мағзұм әкей келгенде, мен оларға қасқыр туралы баяндап бердім. Ол кісі жылда ауылдан 7 шақырым жерде қой бағамын. Қоймен жарысқандай, жылда бір қасқыр нақ осы апанға келіп күшіктейтін. Мен де итім де
малым да көрші қасқырмен үйренісіп кеттік. Бірде мынандай қызық оқиға болды. Бір қозым арам өліп, жемтігін жесін деп жігіттер қасқыр інінің қасына апарып тастайды. Неше күн өтеді, бірақ қасқыр не оның бөлтіріктері қозыны жемейді. Таңертең тұрсам, қойдың ішінде бір бөтен қозы жүр. Сонда қасқыр өлген қозыны менен көреді деп, қай жақтан екені белгісіз бір қозыны әкеліп қойға қосыпты. Осындай да оқиға болған. Айта берсе қасқырдың ақылдылығын паш ететін дәлелдер өте көп. Мен сендерді қасқырдың апанына әдейі әкелттім. Өйткені мен осы жерде бәлен жыл қой бағамын. Тіптен қасқырлармен татуласып кеткенбіз. Қасқыр маңындағыларға тиіспейді. Сондықтан күзетшің мықты. Қасқыр еркіндікті жақсы көретін аң. Оны қолға үйрету қиынның қиыны. Қасқыр қақтығыстан қайтпайды. Не жеңеді, не өледі. Әйтеуір аяғына дейін жеткізеді. Ол тек қана балғын, жаңа етпен қоректенеді. Өлексені татып алмайды. Сонымен қатар, ол өзінің маңдай терімен ұстаған олжасын ғана жейді. Қасқырлардың тағы бір ерекшелігі, ұрғашы қасқыр мен еркек қасқыр жұптарын жазбай өмір сүреді. Бір-бірін ешқашан алмастырмайды. Оларды тек қана өлім ғана ажырата алады. Бала тәрбиесіне екі жақта атсалысады. Бір-біріне деген адалдығын қасқырлардың ең басты ерекшелігі ретінде атауға болады. Ұрғашы қасқыр ұйықтап жатқанда еркек қасқыр күзетіп тұрады. Яғни, ұрғашы қасқырға еркек қасқырлар құрмет көрсетеді. Олжалы бола қалса бірінші соларға бөліп береді. Жататын жерлерінде жайлы, оңашалау жерден таңдап қояды. Ауа райы жайлы болса, қасқырлар орман ішінде 9 километр жердегі дыбысты ести алады. Ал ашық далада 16 шақырым қашықтықтағы дыбысты құлағы сезеді. Сен қасқыр деп қорықпа, ол зұлымдықты да, жақсылықты да сезетін аң, деді Мағзұм аға ауылға кетіп бара жатып.